Түркістан облысы полиция департаменті қызметкерлері мен республикалық антифрод жедел профилактикалық іс-шарасы өткізілуде. Жұмыс нәтижесінде облыс аумағында интернет алаяқтық қылмыстарына қатысы бар 34 жасар ер адам ұсталды. Аталмыш күдікті жәбірленушілерге ақша қаражаттарыңызды көбейіп беремін деп сенімдеріне кіріп, жасырын түрде олардың аттарына онлайн несие рәсімдеген. Алаяқтық жолмен тапқан қаражаттарын жеке бас пайдасына жаратқан. Қазіргі таңда күдіктінің жалпы 87 қылмыстық іске қатыстылығы дәлелденді. Қылмыстық іс әрекеттерінің салдарынан жәбірленушілерге 337 миллионнан астам материалдық шығын келген. Күдікті қамауға алынды. Сонымен қатар интернет алаяқтық қылмыстарына қатысы бар 22 жасар жас жігіт анықталып, облыс полицейлерімен Алматы қаласынан ұсталды. Ол әлеуметтік желілерде жиһаз құрастыру бойынша жалған парақшалар ашып, жәбірленушілердің тапсырысын қабылдап, ақшаларын иемденіп отырған. Қазіргі таңда күдіктінің Түркістан облысы көлемінде 4 қылмыстық іске, ал республика бойынша 18 қылмыстық іске қатыстылығы анықталып отыр. Тергеу жалғасуда.